Жамбыл облысының прокурорлары мемлекеттік ақпұлақ бағдарламасын жүзеге асыру кезіндегі жұмыстардан көп деген кемшіліктерді анықтады. Бірден төрт бірдей қылмыстық іс қозғалып, мердігерлер бірқатар лауазымды қызметкерлер жауапқа тартылды. Тексеру көрсетіп отырғанда елді мекендердегі қыруар қаржыға салынған ауыз сумен қамту нысандары толық салынып бітпеген. Себеп дұрыс әзірленбеген жобалық сметалық құжат. Ал кейбіреуі тіпті дайын болса да жұмыс тоқтап тұр. Сорақысы сол су тарату нысандары алдын ала су қорына барлау жұмыстары жүргізілмей салынған. Енді бұл іске бюджеттен тағы қосымша қаражат қарастыруды сұрап отырғандар белгілі болды. Айта кету керек, кеткен кемшіліктер мен заң бұзушылықтар үшін 15 тұлға тәртіптік жауапқа тартылды. Оның бесеуі сыбайлас жемқорлық сипатында. Талас ауданындағы ойық ауылының нысаны уақытысында бітпеген. Оның себебі мердігер мемлекеттік қаражатты жымқырып, құрылыс нысанды тастап кеткен. Соның әсерінен мемлекетке залал келтірілген. Қазіргі таңда бұл жайт бойынша құрылыс бөлімі бастығы Байболов бір жыл мерзімге бостандықтан сотталған. Мердігерге қатысты қылмыстық іс сотта қаралды.